Экология десе, көз алдымызга казыргы тандагы экологиялык маселелер, табигаттын бүгүнкү күйү, сондай ак адамдын коршогон ортага тийгизип жаткан сарекет элестейт. Экология маселеси казыргы тандын өзөктүү маселелеринин бири. Кайда жүрсөң да, кайда барсаң да, осы экология такырыбы барлык жерде козголоп, чечимин табууга тырышат. Адамдар қоршаған ортаны барынша сақтап, оны қорғағысы келгенмен өздерінің табиғатқа деген пайдасынан көрі залалы әлде қайда жоғары екенін түсінбей жатады. Әсіресе өнеркәсіп пайда болғаннан бастап зауыттардың саны ұлғайып, экологияға үлкен залал келтірілді. Қазіргі уақытта табиғат улы газдардан, токсиндерден тұншығып жатыр деуге болады. Көптеген жануарлар жойылып кетуі мүмкін, ал ормандар аяусыз кесілуде. Кішігірім қоқыстың өзі қаншама ғасырлап шірімей, экологияға талай зардабын тигізеді. Осындай мәселелердің алдын алу және түбегейлі жою мақсатында Жамбыл облысында бір қатар жұмыстар атқарылуда. Жыл сайын ғарыштық мониторинг салыстырғанда қазіргі спутник жүрісіне байланысты жаңа түсірілімдер жүргізіледі. Басында осы 5 жыл бұрын басталған бұл шара. Ол кезде енді бүкіл Жамбыл облысы аумағын алмаған жоқ еді ол кезде. 2-3 қаланың 60 шақырым төңірегін ғана түсірген болатын басында. Қазір жылдан жылға әр ауданды қосып келе жатыр. Қазірдің өзінде бүкіл Жамбыл облысын қамтып атқан жоқ. Енді алдағы уақытта бүкіл осы Жамбыл облысындағы аудандарды қамтитын болады ол. Табиғат адамзат өмір сүріп жатқан орта, ортақ үй, ортақ мекен. Үйің мен бау-бақшаңды қалай күтіп баптасаң, табиғатқа да сондай жанашырлықпен қараған жөн. Наргиза Төреқұлова, Нұрқадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, 77 News.